кез келген IT саласына жаңадан кіріп жатқан адамда ең бірінші сұрағы мен не оқуым керек. Бұл өте күрделі сұрақ болып табылады басында, себебі IT деген өте кең. Мен қазір қысқа да нұсқа түрінде әр саланы және әр сала жайлы және ол саланың маман иесі болу үшін не оқу керектігін түсіндіріп өтемін. Көп сөз ол жақсы емес екенін білеміз, сондықтан бірден кірісейік. IT-ді түсіну үшін біз бүгінгі анбоксинг жасаған iPhone-ды мысалға келтірейік. Бұл IT-дің кішкентай ғана бір бөлігі болып табылады. Міне осыны мысалға келтіріп отырып, біз бүкіл IT-дің үлкен көрінісін қарастыруға тырысамыз. iPhone-ды Samsung-тан айыратын ең бірінші нәрсе ол операционный система. Яғни iPhone-да iOS, Galaxy-да, Samsung-та ол Android. Сол сияқты осы IT-да ең көп таралған екі операционный система бар. Біреусі ол Windows, екіншісі Linux. Windows деген біз бәріміз қолданып жүрген операционный система, бәріміз білетін. Ал Linux деген киноларды көреміз ғой, хакерлар деген бір қара экранның ішінде тез жазып ататын. Сол Linux дейді, ол command line дейді, жаңағы командная строка, сонымен жазады. Бүгінгі ең бірінші мамандыққа келетін болсақ, ол Linux немесе Windows администратор. Бұл маманның иесі болсын, сізге не Windows, не Linux, бірақ екеуінде үйреніп алсаңыз, ол тіптен жақсы. Және осы күнделікті іс-әрекеттерді автоматизировать ету үшін сізге бір scripting language дейді, және скрипт жазатын тіл керек. Linux-қа ол bash shell, Windows-қа PowerShell. Немесе екеуіне де қолданатын ол өте мықты тіл, ол Python. Python, орысша Python. Енді келесі мамандығымыз ол application developer-лар. Мысалы біздің телефонды аламызда, біз оның ішіне не істейміз? Бірден application скачивать етеміз, жүктей бастаймыз. Ол Instagram, WhatsApp және тағы басқалар. Сол application-дарды жасайтын адамдар бар. Оны application developer деп атайды. Application developer-лардың өздері екіге бөлінеді. Кез келген application екі бөлімнен тұрады. Ол деген сырты және іші. Бізде қазақтар айтады ғой, іші бүтін, сырты түтін, немесе сырты түтін, іші бүтін деп. Сол сияқты ол application екі бөлігі бар. Бірі сырты, оны ағылшындар front-end деп атайды. Оған ол front-end developer болу үшін, құр сыртын ғана жасау үшін ол HTML, CSS, JavaScript. HTML деген кәдімгі кез келген веб-сайтқа кіргенде ол жаңағы текстар. CSS соны үлкен кішірейтеді, және қызыл, жақсыл әртүрлі түстер береді. Ал үшіншісі JavaScript, солардың мысалы жыбырлатады, ары-бері жыбырлатады. Соны JavaScript жасайды. Енді backend болу үшін, backend developer болу үшін, яғни ішкі системаны құру үшін, кез келген application-ны біз нелерді білу керекпіз? Backend language-тар. Олар Python, Python, Ruby, PHP ең көп тараған. Және тағы айтады кететін нәрсеміз ол JavaScript екі жаққа да қолдануға болады. JavaScript өте мықты тіл болып табылады. Және осы әрбір тілдің өзінің фреймворктар болады. Python-да екі фреймворк бар, ең көп тараған. Ол Django және Flask, PHP-да Laravel, Ruby-да Ruby on Rails. Қайтадан пысықтап өтейін. Front-end, back-end, front-end ол сырты, back-end деген ол ішкі, яғни логикалық, жаңағы сіз кез келген application-ға кіргенде логин жасау үшін сондай көп логикалық операциялар істейтін ол back-endтер. Енді тағы осы кез келген application-да база данных болады. Яғни көздеріңізге сіздер кестені елестетіңіздер. Кестенің ішінде мысалы бір сыныптың аты болады. Аты және олардың үйінің адресі, арғы шетінде телефон номері. Сол сияқты кез келген application-да база данных болады. Яғни ол жерде username болуы мүмкін, олардың паролі, аты, кіммен дос, солардың барлығы, осы қарым-қатынастардың барлығы база данныхта жазылып тұрады. Мысалы, қай жерден, ұлты қандай, қазақ, орыс, соның барлығы база данныхта болады. Соны база данных, ол база данныхта жұмыс істеу үшін сізге Oracle, MySQL, SQL және тағы басқа сол сияқтылар керек. Бірақ бір айта кететіні, мысалы сіз Ruby-ді үйреніп алсаңыз, сізге Python да оңай болады, сізге PHP да оңай болады. Сіз егер Oracle-ды үйреніп алсаңыз, сізге MySQL да, SQL да бәрі оңай болады. Себебі олардың барлығы бір велосипед сияқты. Егер
сіз велосипедті бір айда үйреніп алсаңыз, одан кейін қандай марка болса да, сіз ақырындап, мысалы, бір жерінде орындығы дұрыс емес болуы мүмкін, басқаша болуы мүмкін, дөңгелегі басқаша болуы мүмкін, руль басқаша болуы мүмкін, бірақ сіз ақырындап оны үйреніп аласыз. Себебі сіз негізін білесіз. Сондықтан оның барлығына қатты уайым жемей, біреусін ғана үйренсеңіз, келесіне көшу оңай болады. Енді осы аппликейшндар жасалды дейік. Бірақ олардың қаншалықты жақсы жасалғанын тексеретін тағы бір мамандар бар. Ол тестерлар, QA тестер. Олар деген барлығын тексереді. Фронт-эндті да, бэк-эндті да. Мысалы, фронт-эндті, мысалы, бір сурет тұру керек болса, мысалы, сіз кіргенде, мысалы, бірінші телеканалын кіргенде, ішінде ОРТ деп жазылып тұрмау керек, или КТК деп жазылып тұрмау керек. Бірінші каналға кірсеңіз, соқта бірінші канал деп жазылып тұру керек. Соның барлығын фронт-эндті, сырт келбетін тексереді. Одан кейін ішін тексереді, яғни бэк-эндті да тексереді. Мысалы, мен логин жасасам, мен өз аккаунтыма кірем. Мен iDOS-ның аккаунтына кіріп кетпеуім керек. Мен соның барлығын тексеретін тестерлар болады. Тестерлар, олардың да өздерінің фреймворктары бар, Cucumber және тағы басқалар. Олардың да жұмысы өте қызық болып табылады. Енді бүгінге осы біз қарастырып өткен 3 мамандықты қарастырып өттік. Соның біреусі операционный система дәрежесінде, яғни көздеріңізге телефонды елестетсеңіздер, мұнда iOS, мына Android, сол сияқты Linux и Windows. Linux, Windows бізге операционный системаны білу керек, одан кейін оларды автоматизировать ететін бір скриптинг тіл керек. Ол Linux-қа Bash Shell скриптинг, Windows-қа PowerShell, екеуіне де қолданатын ол Python. Python ол өте мықты тіл болып табылады. Енді жоғары көтерілсек, ол application level-ына көтерілсек, ол жерде бізде front-end және back-end, яғни сырты және ішін жасайтын программистер болады. Сыртына айттық әдемілігіне HTML, ол әртүрлі жазулар, CSS сол жазуларға түрлі түс береді, үлкейтеткіш етеді. JavaScript оларға қозғалтады, әдемілік береді. Яғни бір мысалы менюді бассаңыз, меню былай түседі, ішінде әртүрлі опциялар шығады, соның барлығы JavaScript-пен жасалынады. Енді backend ол логика. Бүкіл логикаларды, мысалы, адам логин жасау керек, логаут жасау керек. Егер төлесе, мына видеоны көре алады, төлемесе көре алмайды. Ақшаны төлесе, ол корзинасына барады. Ақшаны төлемесе, жаңағы продукт корзинасына бармайды. Соның барлығын backend, яғни логикасында орын алады. Оған бізге айттық, ең көп тараған Ruby on Rails, PHP және Python. Әр қайсында фреймворктан бар. Python'да ең көп тараған, ол Django мен Flask, PHP'да Laravel, Ruby'да Ruby on Rails. Бұны енді қойып алдық. Енді база данлыққа өтеміз. База данлықта жаңағы кесте сияқты дедік. Ояқта Oracle, MySQL, SQL және олар тағы бөлінеді. DynamoDB деген сияқты, яғни база данлық, жалпы информация, адамдар туралы информацияларды бір жерде сақтау керек. Жасы, паролі, ұлты, телефоны, үйінің адресі деген сияқты. Ол кестеде сақталады. Бұлай жалпы айтқанда, сол кестедегі информацияларды аппликейшнға беріп отыратын және соларды дұрыстап отыратын мамандар иелері. Оларды data guy дейді, жаңағы база данлықтың адамдары. Енді үшіншісі, осының барлығын тексеретін, қорытындылап, оларды жаңағы продакшнға, яғни халыққа дайын, алдында тексердік, артында, сыртында, ішінде тексердік, барлығы дұрыс деп соңғы нүктені қоятын, ол тестерлар. Келесі видеоларда біз әлі Cloud Engineer не екенін және тағы басқа осы соңғы технологиялы әлеміндегі мамандар туралы сөйлесеміз. Бүгінге осы, егер осы видео ұнаса, лайк басып, астына комментарий жазыңыздар, сұрақтарыңыз болса, және келесі видеолардан қалып қалмау үшін біздің каналымызға тіркеліңіз. Қош сау болыңыздар.